Семейде шығыс адалдық алаңы акциясының аясында белсенді жастар жемқорлыққа қарсы шара ұйымдастырды. Жастар ресурстық орталығы Жас Отан жастар қанатымен полиция департаментінің мамандары қаладағы мекемелерді аралады. Алғаш болып акция мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында өткізілді. Жастар тұрғындарға сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң қатаң екендігін түсіндіріп, заңның баптары жазылған парақшаларды таратты. Қызметкерлердің тұрғындарды қабылдайтын орындарына бұл жерде пара алмайды, сыйлықтар қабылданбайды деген жазулары бар ескертулерді жапсырды. Жастары бұл сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға көп әсерін тигізеді деп есептейді. Шара қаладағы өзге де мемлекеттік мекемелерде жалғаспақ. Асында біз статистика бойынша анкета жүргізілді. Осы халықтық шоғырланған орындарда, осы автосондарда көбіне халықтық орындар көп жиналатын жерлерде пара алынатындығы туралы мәліметтер анықталған. Соған байланысты біз осы жемқорлыққа қарсы акциясын жүргізіп жатқандығымыз сол себепті.